Ұлыбританияға Деннис дауылы кесірінен жүздеген рейс кейінге шегерілді. Ұйытқыған желдің жылдамдығы сағатына 146 шақырымға жеткен. Сондай-ақ жаңбыр жауып, елді мекендерде тасқын жүрді. Қазір қауіпті аймақтардан тұрғындар эвакуацияланып жатыр. Айта, кетейік. Осыдан бір апта бұрын ғана Ұлыбритания жағалауына кияра дауылы соққан еді. Салдарынан жүздеген үйді су басып, 500 мыңдай тұрғын жарықсыз қалды.